Астанада аты дардай тағы бір инновациялық жоба құрдымға кетуі мүмкін. Құны 30-дан 40 мың ақш долларын құрайтын ықшам ұшақтар қанатын жайып солғыйы көкке көтерілмейтін сынды. Үш ай бойы тұралап тұрған теңдесі кәсіпорынға біздің тілші барып қайтты. Мәдина Жәнібек қызының кеңсе күзетіп, күн ұзақтай хат жазып, сарғая жауап күтіп жүргеніне үш айға жуықтады. Қарашайында құрастырылған ықшам ұшақтары да сол күйі, қанатын бір жай алмай, қоймада сарғайып тұр. Таяуда тіпті осы орнынан да айырылып, ұшақтар жәшікте жаншылуы мүмкін. Бастық маған 8 шымарттан кейін сізді көрі жатырмыз деп, маған кеше күліп сүйдеп айтты. Үш ай күтіп атырым, қашан төлейсіз 8 шымарттан кейін сізді енді басқаша сөйлесем дейді. Қалай жағдайым болатын белгісіз. Инновациялық өнім шығаратын серіктестік Астана әкімдігінің арнайы грантын ұтып алған. Жоба құны 11 миллион теңге. Тиесілі қаражаттың 4-тен 1-і игеріліп, 5 ықшам ұшақ құрастырылды. Бұл миратты мына ұшақтың салмағы небәрі 5 келі. Сөйте тұра заманның соңғы талабына сай GPS бейне камерамен жарақталған. 40 шақырым аумақты өзі шарлап, ондағы ахуалды онлайн жүйесінде көрсете алады. Енді оның түнде де тосылмау үшін тепловизор орнату керек. Алайда әкімдік берген қаражатты жеткізіп беретін Астана Innovation түсірмей әбден сарылтқан. Күнді ертең, күнді ертең мен созғылап атыр, оны мен енді түсінбей қойдым. Ол коррупциялық мені қысымдау ма, немесе менен пара сұрағандық ба, немесе мені әйел жынысты деп менсінбегені ба, түсінбедім. Олар не учите меня работать деп, мені управляющий директоры кабинетінен шығарып жерді. Енді кірмесін деп, астындағы охрана мені кіргізбейді. Бұл систем директоры келсе, кіргізбеңдер деген нұсқау бар. Мадина Жәнібек қызының айтуынша, тиесілі қаражаттың тиісті бөлігін түсіруді сұрап, Астана Innovation акционерлік қоғамына 5 мәрте хат жазған. Өйткен аталған компания әкімдіктен бөлінген қаражатты грант елдеріне жеткізіп беріп, делдалдықтан 5% пайда көреді. Ал ондағы мамандар ұшақ құрастырушылардан тек 2 хат келгенін, грант қаражатының келесі бөлігі аударылған күннің өзінде қалған сома бірден түспейтінін айтты. Вчера мы их проверили, они предоставили, но они там не указывают закуп конструкторских именно деталей для сборки беспилотных летательных аппаратов, а деньги потрачены были только на зарплаты. Серіктестік жетекшісі қаражаттың басым бөлігі жалақыға кеткенін мойындайды. Алайда өзі санаулы жоғары білікті мамандардың мардымсыз еңбекақыға ұшақ құрастырмайтынын алға тартты. Осылайша түптеп келгенде қаржыға талас, тағы да дардай инновациялық жобаның аяғын қылдай етуі мүмкін. Жанболат Серікбай, Нұркен Тоқмұржин, Информбюро, Астана.